Динар, бағдарламамыз басталып кетті ғой, мультфильм көріп тұрған не? Қазір-қазір бір минут күте тұршы, қызық жеріне келдім. Динар, бізді достарымыз күтіп қалды, бастайық. Балалар, ренжімеңдер, көшеде көлік кептелсе екен, кешігіп қалдым. Ал бүгін қандай ас әзірлейміз? Мен мультфильмді көріп болайыншы. А? Ағай, онда екеуміз ақ істей берейік. Ой, олай болмайды ғой. Мүмкін күте тұрармыз. Динар, қашан босайсың? 20 минуттан кейін. Ой, онда кейін көрсем болмай ма? Жарайды, жарайды, қоя тұрайыншы. Бізге де көңіл бөлгенің үшін көп-көп рахмет. Ал қандай ас әзірлейміз? Салат жасайықшы. Е-е-е, теңіз жұлдызы салатын жасайықшы. Біз саған мультфильмнен бас алмай қойды деп ренжіп тұрсақ, бәрін дайындап қойған екенсің ғой. Иә, менің анам өткен демалыста әзірлеп берген өте дәмді болып шықты. Бәрі есінде ме? Жартылай есімде. Достар, ендеше мен сендерді әдеттегідей тоңазытқышқа жіберем. Қажетті азық-түлікті барып алып келіңдер, бір минуттарың бар, уақыт басталды. Уақыт аяқталды. Жарайсыңдар, достар, мінекей қажетті азық-түлікті алдық. Енді теңіз жұлдызы салатын дайындауға кірісейік. Ол үшін бізге қайнатылған картоп, қайнатылған жұмыртқа, салат жапырақтары, зәйтүн, майонез, қияр, ақ серке балық, теңіз шаянының таяқшалары, тұз бен бұрыш қажет. Бастаймыз ба? Бастаймыз. Ең алдымен қайнатылған картоптың қабығын жақсылап аршып аламыз. Мінекей. Осы картоп бізге жетеді ме? Әрине жетеді, Ақжан. Сендер картопты арши беріндер, ал мен жұмыртқаның сыртын тазалайын. Достар, бізге салатқа арнайы үлкен тегіс тәрелке керек. Мінекей. Ал теңіз жұлдызының пішінін қалай келтіреміз? Теңіз жұлдызының пішінін дүкендерде арнайы сатылатын қалыптар бар. Немесе өз қолымызбен ақ жасаймыз. Қазір көресіңдер. Жұмыртқаның тарысы да қажет пе? Әрине. Алдымен піскен картопты, жұмыртқаны, қиярды ұсақтап турап аламыз. Іске сәт! Ұсақтау қылып турау керек пе? Жақсы. Сен өте дұрыс турап жатсың, Дина. Достар, ас үйде пышақ немесе өткір заттарды пайдаланған кезде үлкендерден міндетті түрде рұқсат сұраңдар. Қолдарыңды жарақаттап алмаңдар. Ақжан, сенікі қалай болып жатыр? Жақсы. Достар, ас әзірлеу барысында тазалықты міндетті түрде сақтаймыз. Достар, теңіз жұлдызы салатын ұзақ мерзімге сақтауға болмайды. Себебі оның құрамында майонез бар. Ал сендер, достар, кәдімгі теңіз жұлдызын қанша жыл өмір сүретін білесіңдер ме? 50 жыл. Жоқ, таппадың, Динар. 30 жыл. Дұрыс айтасың, Ақжан. Ақжанда бір ұпай. Қайдан білесің? Су астындағы тіршілік деген энциклопедиядан оқығамын. Теңіз жұлдызын судан шығаруға, ұстауға болмайды екен. Себебі олар сусыз өмір сүре алмайды. Ой, жарайсың, Ақжан. Артық білім кітапта деген осы. Картоптарың дайын болды ма? Иә. Екі дайын болды. Менікі де. Туралған картопты таза ыдысқа 5 жұлдыздетіп қоямыз. Ал сендер жұмыртқаны турай беріңдер. Жарайды. Хоппа.
Оп. Достар, картобымыз жұлдызға ұқсап тұр ма? Ия, ұқсап келе жатыр. Үстіне бір шым-шым тұз сеуіп, бетіне майонез жағамыз. Майонезді қанша мөлшерде жағу керек? Бір қасық жетеді. Енді жұлдыз пішінін бұзып алмай, жұмыртқаны саламыз. Дайын болған сияқты. Енді тура солай қиярды қоямыз ба? Иә, Ақжан. Қиярдың суы жұлдыз пішінін бұзып жібермес үшін әбден сорғытып алған жөн. Достар, егер де теңіз жұлдызшаларының қанатшаларын үшкіреткілерін келсе, салат дайын болған соң үлкендердің көмегімен пышақпен әдемілеп алуға болады. Қолымызбен пішінін келтірсек те болады ғой. Әрине болады, Ақжан. Міне былай. Былай. Біздің жұлдызшамыз дайын болған сияқты. Асықпа, асықпа. Алдымен тұз себеміз. Енді теңіз шаянының таяқшаларын үккіштен өткіземіз. Ол салат үшін қанша теңіз шаянының таяқшалары қажет? Біздің салатымызға 3 теңіз шаянының таяқшалары жеткілікті. Бізде екеу, біреуі мұнда. Достар, ақ серке балығы не үшін керек деп ойлайсыңдар? Оны ең үстіне қоямыз ба? Я, әрине. Осы қабаттардың ең үстіне ақсерке балығын қоямыз. Балықты турау қиын, не? Достар, салатты дайындамас бұрын балықты тоңазытқышқа салып алған жөн. Сонда турау оңай болады. Достар, ақсерке балығын өте жіңішке қылып тураймыз. Достар, енді жұлдызшаның жан жағына салат жапырақтарын қойып, зәйтүнмен безендіреміз. Зәйтүнді қалай қойсақ та өз еркіміз бе? Әрине, тек әдемі болып шығу керек. Міне, кәдімгі теңіз жұлдызынан алмай қалды. Ия, тірі жәндік болмаса да аты теңіз жұлдызы ғой. Балалар, сендер білесіндер ме, адамдардың теңіз бен мұхитты ластауынан теңіз жұлдыздары жойылып, жыл сайын азайып барады. Расымен бе? Қандай өкінішті. Демек қоқысты лақтырмай, қоршаған ортаны аялап жүрек. Жарайды достар, көңіл-күйлеріңді түсірмеңдер, мұхиттан ас үйге оралайық. Дәмін көргім келіп тұр, бірақ жұлдызшаны жеуге де қоймай тұрмын. Достар, сендер де бізбен бірге жасап, өз ойларымен бөлісіңдер. Ия, бізге хат жолдаңдар. Және суды ластамайық, теңіз жұлдыздарына зиян келтірмейік. Біз аспаз емес, бүгін эколог болып кеттік пе өзі? Ия. Достар, дәл қазір экранға назар аударып, салаттың құрамын тағы жазып алыңдар. Достар, осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Балапан телеарнасы қосулы болсын. Дәмді ас дайындауды үйренгілерің келсе, аспаз мектебін көріңдер. Біз сендермен қоштасамыз. Келесі кездескенше, сау болыңдар!